Армыстар, қадырменді көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда мен Амина Құдайберген, Сурод аудармада Дәурен Қадырбекұлы. Кирбұлақта жер мәселесі өзекті. Осыған орай аманат партиясы жанынан құрылған жер аманаты республикалық комиссия мүшелері ауданға келіп, Бостан ауылы тұрғындарымен кездесті. Толықтырып тілшіміз тарқатады. Жанайқайын тыңдауға барған арнай топпен кездесуге халық көп жиылды. Бостан ауылының тұрғындарын алаңдататын бір ғана мәселе ол шабындық суармалы жайылым жердің жоқтығы. Айтуларынша 2007 жылы ауданның екі сәкімі 2000 гектарға жуық алғапты сырттан келген инвесторларға берген. Бұл жерде Алатау Дейри жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сүт зауытын салу керектін. Алайда 15 жыл ішінде ешқандай жоба жүзеге аспаған. Бостан өндіріс кооперативінің мемлекеттік актіні және жер үлесіне құқық жөніндегі куәлігін алдым. Жер учаскесін кадастрлық нөмірі мынандай, қайтарамын. Жер үлесі құқығы жөніндегі куәлік 83-те қол қойып беріп, куәлікті бізден алдап алып, апарып өткізіп жіберіп, жаңағы Алатау бейірінде оформить етіп отыр. Өткен жерде мынау енді құқық бұзушылық деп мен ойлаймын. Мына заң бұзушылық, мынау таза қылмыс. Халыққа тоқтау болсын, міне дұрыс шара қолданады деп сенеміз. 23 жылдан бері мен алысып осы жер жөнінде инвестиционный проект дейміз. Сонымен біраз жүрді. 27 инвест проекттер тексерілді. Мына жерде инвестиция туралы көтеріп отыр. Соның 14-ті заңға қайшы деп табылды. Заң бәрімізге бір ғой. Біз неге бағынамыз, неге ана латифундистар барды? Алматыда, Астанада тұрады жерді каким-то путями алып алған. Міне жүрміз әлі ауылда, сиыр жайуға, мал ұстауға жағдайымыз жоқ. Алатау Дейри жауапкершілік шектеулі серіктестігі емдеген жердің ішінде Бостан ауылынан өзге Қаспан елді мекенінің де аумағы кіреді. Арнай топ халықтың талап арыздарын тыңдады. Мән-жайды тыңдаған комиссия мүшелері жағдайдың егжей-тегжейлі тексеріліп, заң шеңберінде тиісті шаралар атқарылатынын мәлімдеді. Жаңа заңгер Бақытжан Жұмағұлы осы Бостан ауылының, Бостан өндірістік кооперативінің жер уақытында қалай берілгені туралы айтып өтті. Қандай заңдық бұзылғанда осы негізде ғана жұмыстар істеледі. Мына қайда екенін білеміз, қайда екенін біз жабарат ағамызға екі мәрте кездестік. Қағазды алдық, сол қағаздың негізінде парламенттің қабырғасында да көтерілді. Жиын болды. Мына бүгінгі болып жатқан жиын аманат партиясында сол қағаздың негізінде сұрау жолданды. Ауыл шаруашылық министрлігі Қарашкеев мырза мен мәжілістің қабырғасында Ерлан Жақанұлы Қошан құрдарының өзі қатысты біле жанымызда жерлес тұрса комитетінің басшысы отыр. Осы азаматтар қатысты осындай жерге қатысты осы мәселе талқыланды. Сондықтан әр нәрсенің өзінің шешімі бар. Жаңағы тиісті митикрафиялар жолымен бола ма елдің азаматтары жолымен бұл шаруа шешімін табады. Жиын соңында арнай топ тұрғындарды жеке қабылдады. Айта кетерлігі соңғы 3 жылда Кербұлақта пайдаланылмаған 20 мың гектар жер мемлекетке қайтарылған. Соңғы 3 жылда аудан прокуратурасы қабылдаған шаралардың арқасында 20 мыңнан астам гектар жерлер игерілмеген, заңсыз берілген аудандық қорға қайтарылды. 194 миллион теңгенің құнын құрайтын жерлер. Сонымен қатар 200 мың гектардан астам жер айналымға енгізілді. Сонымен қатар мына инвест проектілер бойынша да бізбен талдау жүргізілген болатын. Өздерінің міндеттерін орындамай жатқаны анықталды. Аудан прокуратурасы тарапынан аудан әкімінің атына ұсыныс енгізіліп, біздің ұсынысымыздың негізінде облыстық кәсіпкерлік басқармасына хат жолданды. Сол хаттың негізінде қазіргі күні тексеру жүргізіліп жатыр. Егер инвест проект болып танылмаған жағдайда ол жерлер қайтарылатын болады. Қалқаман Абдырахманұлы, Мадий Байбосын, Жетісу телеарнасы. Жетісу облыстық полиция департаментінің бастығы тағайындалды. Енді бұл қызметті Атығай Арыстанов атқарады. Жаңа бастықты жеке құрамға Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Қайрат Сүнтаев таныстырды. Полиция генерал-майоры Атығай Ғазымбекұлы 1971 жылы дүниеге келген. Қостанай облысының тумасы, білімі жоғары, құқықтану құқық қорғау қызметінің магистрі. Ішкі істер органдарында 1992 жылғы желтоқсаннан бастап қызмет атқарады. Еңбек жолын жедел қызметкерден бастап, қызмет және жедел жұмыс басшысына дейін әртүрлі лауазымдарды атқарған. Алматы қаласы мен Ақмола облыстарында еңбек еткен.
Қостанай облысының ішкі істер департаменті бастығының бірінші орынбасары. Еліміздің ішкі істер министрлігі криминалдық полиция департаменті бастығының орынбасары болды. 2019 жылға дейін ішкі істер министрлігі экстремизмге қарсы іс-қимыл департаментінің, кейін Ақтөбе облысы полиция департаменті бастығы болды. Былтырдан бері Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің төрағасы қызметін атқарды. Екінші дәрежелі айбын ордені мемлекеттік марапатының иегері. Жол, жарық, су. Балқаштың бағын байлап тұрған басты мәселелер осы. Құны 13 миллиард теңге болатын жобаны іске асырса, бұл проблемадан құтылмақ. Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев аудан қалаларға жұмыс сапарлары жалғасып жатыр. Аймақ басшысы бүгін Сарқан ауданына барды. Әлеуметтік экономикалық даму бет алысын бағамдап, бірнеше әлеуметтік нысанды аралады. Сарқандық диқандар тегіс алқапта жүр. Биыл 107 мың гектар жер игерілмек. Мың гектары қызылша. Өңірде мол өнім алып отырғандардың бірі Самал шаруа қожалығы. Қан қызылшасын өсіруден әсіресе мол өнім жинаудан алдыңғы қатарда. Оған егістікке алдын ала қамдану себеп, дейді мамандар. Биыл бағаны біз мартта белгіледік. Содан кейін септе-септе салдық. Тұқымның өзі білесіз. Қорқыға түсіп қалды, сонымен біраз ұрадай көтерейді. А күзден бастап біз дайын алсақ, Қаз гидрометке қараймыз, себетін ауырады, себа ауырады, бәрін қараймыз уақытысымен. Сонда біз ұрадай аламыз. Жасайтын болса, егу көректі, содан өлім алу керек. Радистан дамдық, зачем бітіндер? Босқа жерді құртасындар, босқа адамдардың, оларды өзі біледі, одан біз пайда да жоқ оған. Минус көйтеді. Содан кейін сеппейді олар. Әкім су жайына алаңдаулы, сондықтан аудандағы су шаруашылық жүйесімен танысты. Жауапты Сарқан ирригация шаруашылығы. Үш өзеннен су алады, Сарқан, Ақсу, Алакөл аудандарына бөледі. Қажеттілік 185 миллион текше метр, ауданда 169 шақырым канал бар. Облысты коммуналдық меншік соңғы 6 жылда 60% жаңарыпты. Тәуке, Ащылы, Өзек каналдары тап қазір жаңару үстінде. Өткен жылы ұсыныс бердікті, мына ирригационный системаның ішкі каналдарымыз бар. Малыш деген, Чақабай деген, Аяқ жағы деген. Бұлар негізі 4-5 мол жауып қан канал. Саблемін өзбекті заилин. Соған қаражат сұрадық та, бізді Абластан бюджеттен 206 миллион теге қаражат бөлінді. Біз қаз жұмысын мердеге берілмеді, мұрагер компаниясы. И биылғы жылы уже жұмысын бастайын. Мынаны тазлап шықсақ, 200 гектар суармалы жер бастайды. Сарқанда жаңа, болашақ шағын ауданы бой көтермек. Аудан әкімі 440 пәтерлі 8 үйдің жобасымен танысты. Алғашқа қос қабатты үйдің құрылыс жұмыстары басталып кетті. Келесі нысан аурухана. Емхана жаңарған ғимаратқа көшкелі жатыр. Басшылығы барын көрсетті. Жоғын сұрады. Ескі емхана бос қалмақ, 930 шаршы метрдей. 9 пәтер жасап дәрігерлерге берсек деп сұрады. Әкім қуана құптады. Қазір кадр тапшылығын шешуге сеп. Сонымен қатар Сарқан гуманитарлық колледжі жатақханасына күрделі жөндеу жұмыстары қажет. 200 орынға арналған жатақхана 1985 жылдан бері жөндеу көрмеген. Балқаш көлінде туризмді дамыту президент тапсырмасы. Әкім ортақ құны 5-5 миллиард теңгелік үш орташа жобамен танысты. Көлге барар жол, жағалаудың жарық пен кәріз жүйелері құрылысы бойынша жоспарларды пысықтады. Сонымен қатар тау туризмін дамытуға арналған 620 миллион теңгенің төрт ірі жобасын көрді. Айым Сансызбаева, Надир Хамзин, Жетісу арнасы, Сарқан ауданынан. Енді еліміздегі эпидемиологиялық ахуалға тоқталсақ, Қазақстанда COVID ахуал күннен күнге ушыға бастады. Өткен тәулікте вирус жұқтырғандар саны 2480-ге жетті. Оның 800-ге жуығы ел астанасы Нұрсұлтанда тіркелген. Ең көп көрсеткіш осы аймақта дендеп барады. Қазір қала бағалау матрицасы бойынша сары аймаққа өтті. Індетпен күрес мақсатында бетперде кию режимі енгізілді. Бұдан бөлек Алматыда өсім жоғары, күніне 700-ден аса жағдай тіркелуде. Бүгінде
кезде Қазақстанда 14 мыңнан аса адам індетпен күресіп жатыр. Олардың 1300-ге жуығы стационарда, қалғаны амбулаториялық жағдайда ем алуда. Дәрігерлердің айтуынша 25 науқастың жағдайы аса ауыр. 3 адам өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Жақсы жаңалықта жоқ емес. 872 тұрғын қауіпті инфекциядан арылып, жазылып шықты. Солтүстік Қазақстан облысындағы Тұзды көлде 450 балық қырылып қалды. Шымкентте халықаралық шахмат күніне орай алғаш рет қалалық турнир өтті. Осы және өзге де ел жаңалықтары келесі топтамада. Павлодарда саяжай сүріліп, орнына әлеуметтік нысандарды салу көзделген. Осыған орай тұрғындар наразылық шеруін өткізді. Олар баспаналарын тастап кетпейтінін айтып, билікке шешімді өзгертуді талап етті. Жоспарға сәйкес саяжай орнына 140 орындық балабақша мен 600 орындық мектеп салу көзделген. Бұзылуы тиіс үйлердің орнына тұрғындарға өтемақы беру қарастырылыпты. Халықтың басым бөлігі қарсы болғандықтан шаһар басшылығы құрылыс жұмыстарын жүргізбейтінін хабарлады. Жамбыл ауданындағы Тұзды көлде 450 балық қырылып қалды. Шұғыл арнайы мамандардан жұмыс тобы құрылып, жағалауды толықтай бақылауға алған. Зерттеу нәтижесінде су жәндігінің мүңке түрі қырылғаны анықталды. Сусынамалар мен балықтардың өлекселері алынды. Бүгінде өлген балықтарды жинау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жергілікті билік сараптама нәтижесі белгілі болғанда апаттың себебін мәлімдейтінін айтты. Шымкентте халықаралық шахмат күніне орай алғаш рет би-шес қалалық турнирі өтті. Алғаш рет ұйымдастырылып отырған сайыс қоғам қайраткері ақын Асанбай Асқаровтың 100 жылдығына арналып отыр. Жалпы турнирге 125 жергілікті шахматшы қатысты. Жарыс 2 жас санатында өткізілді. Барлық ойын онлайн режимде шахмат турнирлерінің халықаралық базасында жарияланды. Жеңімпаздар фиде халықаралық регламентіне сәйкес анықталды. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. 2025 жылға қарай Қазақстан ішкі нарықты құс етімен толықтай қамтамасыз етеді. Бұл туралы Нұр-Сұлтанда өткен құс өсірушілер форумында ауыл шаруашылығы бірінші вице-министрі Айдарбек Сапаров хабарлады. Оның айтуынша өткен жылы 8 құс фабрикасы іске қосылып, олардың саны 56-ға жеткен, жобалардың жалпы құны 40 миллиард теңге. Бүгінде бірнеше өңірде фабрикалар салынып жатыр. Биыл елімізде құс өсіру саласында оң көрсеткіштер байқалып отыр. Осы күнге дейін құс жемінің қымбаттауына байланысты құс өсірушілер қиындыққа тап болған еді. Алдағы уақытта әлемде шай бағасы қымбаттауы мүмкін. Бұған Шри-Ланкадағы саяси дағдар себеп. Мұнымен қоса шетелдерде климаттың өзгеруі салдарынан сүт қоректі жануарлар азайып барады. Кезек жаһан жаңалықтарында. Алдағы уақытта әлемде шай өндірісі 30%-ке қысқарып, тиісінше оның бағасы қымбаттауы мүмкін. Бұған Шри-Ланкадағы экономикалық және саяси дағдар себеп. Қазір мемлекет өз тарихында болмаған күрделі дағдарысты бастан кешіп жатыр. Азық-түлік қымбаттап, жанармай тапшылығы туды. Елде шай өнеркәсібінде 2 миллиондай адам еңбек етеді. Олар қазір аптасына 3-4 күн ғана жұмыс істейді. Қалған уақытта жанармайға кезекке тұруға мәжбүр. Айта кеткен жөн, Шри-Ланка әлемде шайды экспорттау бойынша Кения және Қытаймен бірге алғашқы үштікке кіреді. Оның жаһандық нарықтағы үлесі 20%-дан асады. Әлемде сүт қоректілер азайып барады. Соңғы 5 жылда мұндай жағдай Австралияда жиі кездесіп отыр. Сарапшылар бұл климаттың өзгеруінің әсер екендігін айтады. Соның салдарынан кейінгі жылдары елде орман өрті мен су тасқыны жиілеп кеткен. Мәселен, соңғы жылда алапат орман өрті кезінде 5000-нан аса куала қырылып қалған. Сөйтіп ол жойылып бара жатқан жануарлар қатарына енді. Техастағы Саммервилл аумағында орман отқа оранды. Өрт 2500 гектардан астам жерді шарпыған. Ондаған үй күлге айналды. Өрт сөндірушілер арнайы қорғаныш шебін құрған. Айта кетерлігі, аумақ әкімшілігі өңірде төтенше жағдай жариялауға өтініш берді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарының негізінде дайындаған Елназ Қапарова. Ең үздік мобильді банк Жусан банкінің өнімдері Қазақстандағы ең үздік инновациялық әзірмелер деп танылды. Оның дүкені қазір елдің банктері арасында үздік үш маркетплейстердің бірі саналады. Өнімнің өзгелерден артықшылығы банк тұтынушыларына қызмет көрсетуді айтарлықтай жеңілдетуге мүмкіндік береді. Сондықтан қазақстандықтар Жусанның интернет банкингін белсенді пайдалануда.
Талдырған қаласының тұрғыны Ибрагим Керімбаевтың кәсіпкерлікпен айналысқанына біраз болды. Ол жұмыс барысында банкпен көбіне қашықтан жұмыс істейді. Сол себепті де ол мобильді қызметтердің тиімділігіне баса мән береді. Барлық банктердің қосымшаларын зерттей келе, ол Жусан бизнес өніміне тоқталыпты. Жусан банктің карточкасымен қолданып жүргеніме міне 2 жыл болды. Өте пайдалы. Әр төлемдер проценттері аз. Кез келген банкоматтардан ақша шешесі пайызсыз. Істеп жүрген жұмыстары жемісті болсын. Жусан бизнеске қосылған кәсіпкерлер бірден толық қызметтер кешенін алады. Сонымен қатар сіздің бизнесіңізді тікелей қосымшада жүргізуге болады. Мысалы, шотты онлайн ашу, төлемдер мен басқа да бухгалтерлік құжаттарды рәсімдеу, қызметтер мен тауарларды Жусан дүкен арқылы сату қолма-қол ақшасыз төлем жасау үшін POS терминалды және QR-кодты да бір күнде орнату және кәсіпкерге күнделікті тұрмыста қажет болатын басқа да көптеген жұмыстар бір ғана қосымша ішінде. Цифрлық сервистердің белсенді дамуы банктік өнімдердің онлайн супермаркеті болып қана қоймай, нәтижесінде олардың күнделікті өмірінің ажырамас бөлігі болу үшін әрбір қазақстандықтың алуан түрлі қажеттіліктері мен үміттерін барынша қанағаттандыруға мүмкіндік береді. Когда мы запускали данный магазин в Алматинской области, біз Алматы облысында осы дүкенді іске қосқан кезде POS терминалдар бойынша бар болғаны 10 келісімшарт жасалған еді. Бүгінгі таңда олардың саны 346 дана артты. Осы Жусан бизнес мобильді қосымшасын қосуға өтінімді сіз Жусан бизнес мобильді қосымша арқылы беруіңізге болады. Сонда бір күн ішінде банк қызметкері сізге сауда нүктесіне POS терминалды әкеледі. Ең бастысы, бизнес мобильді қосымшаның көмегімен төлемді қабылдай алады. Бұл Жусан төле. Ол төлемді дебеттік карта бойынша және QR төлем арқылы қабылдауға немесе тауарларды бөліп-бөліп рәсімдеуге мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда Алматы облысында бұл маркетке 37 дүкен қосылған. Жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 2 есеге артпақ. Осылайша цифрлық технологияларды дамыту арқылы өндіруші мен тұтынушы арасындағы байланысты нығайтамыз дейді мамандар. Роза Дүйсебаева, Ғабит Қабдырахманов, жетсу телеарнасы. Арбаға таңылған жандардың жүріп кетуіне мүмкіндік. Жыл басынан Талдықорғандағы Асар оңалту орталығынан 130 адам оң нәтижеге жетті. Қазір бұл ұйым еліміздің түкпір-түкпірінен келген азаматтарды оңалтып жатыр. Амангелді Абдуллаев Өскемен қаласынан келіпті. 2 жыл бұрын инсульт алып, қимыл тірек қозғалысы зақымдалған. Еліміздегі түрлі медициналық мекемеден ем алды. Қазір Талдықорғандағы Асар оңалту орталығында порталмен оңалудан өтіп жатыр. Жалпы бұл ұйым жайлы әлеуметтік желіден біліпті. 10 күннен бері алған емі сеп болды дейді жары. Мынандай қоғамда осындай орталық барын біз білмейміз. Бұл жерде медбикесі де бар, логопеді де бар. Тренерлер қатты 7-8 тренер жүр осы жерде. Бірінен бірі өткен өзінің маманының иесі. Ең бастысы ол кісілер адамға жаны ашиды екен. Тұрып кетсе екен, жүріп кетсе екен деп массаж жасай. Нәтиже жаман емес. Ата сөйлей алмайтын. Қазір аздап-аздап сөйлеп келеді логопедтің арқасында. Біздің қоғамда осындай адам барына. Жарнама жасағанша осындай адамдарды жасау керек қой, мұқтаж адамдарды. Басты мақсат арбаға танылған және қимыл қозғалысы шектелген жандарды аяқтан тік тұрғызу. Ол үшін мұнда 3 терапевт дәрігер, реабилитолог, медбике және дәрігерлердің көмекшілері қызмет көрсетеді. Заманауи 30 жаттығу құрылғысы да қойылған. Мамандар келген әр адамның диагнозымен танысып, тиісті ем-дом тағайындайды. Жол апатынан кейін орталық көмегімен аяққа тұрғандардың бірі қала тұрғыны Мирас Сәдуақасов. Авариядан кейін үйде мен енді 6 ай жан жоқ болды, көкіректен мүлдем жан жоқ болды. Осыдан кейін социальный сеть дейді ғой, Инстаграмнан ашып қарадым, осы жерді көрдім. 6 айдан кейін осы жерге келдім. Негізі осы жерге мен жатып келдім. Осыдан кейін коляскаға отырып үйрендім. Содан кейін еңбек жасап үйрендім. Сосын мен Брусияда жүріп үйрендім. Сөйтіп сосын қадамға тұрып үйрендім. Енді қадамға жүрем. Енді неге тұрсам ба деген ойда бар. Жүрсем ба деген ойда бар. Мақсатым сол. Жалпы Асар оңалту орталығы 2 жылдан бері порталмен қабылдауды бастаған. Мекеме ашылғалы 1500 адам орталықта оңалудан өткен. Қадамға тұрған кісілер де бар. Ол да біздің нәтиже өздерінің тырысқандығынан
солай нәтиже болады. Соған біз әр нәтижесіне, каждый бір кішкентай өзгеріс болса да, біз оған қатты қуаныштымыз. Біздің центрға көбінесе травмамен келеді, инсульт алған кісілер келеді, сонымен детский церебральный паралич, ДЦП балалар келеді. Асар оңалту орталығы жыл соңына дейін жаңа ғимаратқа көшпек. Мекеме аумағы 700 шаршы метр. Елдос Баялышбаевтың айтуынша, мұнда тәулігіне 70-100 адамды қабылдауға мүмкіндік бар. Дәл осы бітіреміз деген ойда, осы жерден көп адамды, мұқтаж адамдарды және аяқта тұрамай жатқан, немесе қасығын ұстай алмай жатқан кісілер болады, солардың бәрін жәрдемдесіп, өз қасықтары өзі ұстап, өз тамақтарын өзі ішіп, өздері киініп, аяқтарына тұруға көп жәрдемдесетін орталық болады. Соны үміттенеміз, берекелі болсын деп. Елдос Баялышбаев жаңа ғимаратты өз қаражатына салып жатыр. Айтуынша, жұмыстар 70%-ға аяқталды. Енді әкімдік тарапынан инфрақұрылымды реттелсе, бірден іске қоспақ. Мүмкіндігі шектеулі жандарға үкімет сыйлаған нысанды кеңейту олардың өмірге деген құштарлығын арттырады деген сенімде. Аяулым Сансызбаева, Ғабит Қадырахман, Жетісу арнасы. Біздегі ақпараттар легі осындай, Жетісу арнасы қосулы болсын.